Сәлем, сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге мен Докузня один. Сұрақ жауап түсіретін боламын бүгін Майнкрафттан. Жарайды, достар, біз осымен видеомызға кеттік. Міне, достар, осындай өзім жасадым. Менің сұрақтардың бәрі бар бұл жерде, өте көп. Осылардың бәріне жауап беретін боламын. Ал ендеше біз кеттік. Бірінші сұрақ: Шера kz дейді. Сенің ұнататын түсің? Маған жасыл түс ұнайды, жасыл, көк. Саған ұнайтын ойын қандай дейді? Томик, осы Майнкрафт ең қатты ойнайтын. Келесі: қандай ютубер ұнайды дейді. Маған осы орыс ютуберлер ұнайды, қазақтар да ұнайды. Маған сәлем жолда дейді. Әрдайым футбол, сәлем. Иә, әрдайым футбол. Қанша жастасың дейді. Мен 12 жастамын. Футболды ұнатасың ба дейді. Иә, ұнатамын. Қанша жастасың? Бағана жауап бердім. Қаншасыншы сынып оқисың дейді. Мен жетінші сынып оқимын. Болады, иә. Маған сәлем жолда дейді. Марвел Го, сәлем. Қандай сотка ұнайды дейді. Маған атақты соткалар ұнайды. Ұнайтын машина дейді. Бугатти, Бугатти. Атың кім? Атым Дархан. Жасың қаншада? Жасым 12-де. Маған сәлем жолда. Әлем футбол, сәлем. Келесі: шын атың кім? Қызың бар ма? Жақсы көретін не дейді? А, ютуберің. Шын атың кім? Дархан. Менің атым Дархан. Қызың бар ма? Әзірше жоқ. Жақсы көретін ютуберің? Бағана айттым, орыс ютуберлері. Отбасында қанша адам бар? Отбасында алты адам бар. Не үшін атыңды Дакузин деп қойдың дейді. Енді Даку kz десем, достар, көбісі таба алмай қалады. Мен сол үшін Дакузин один деп іздесең, сразу шығады. Сол үшін солай деп қойдым. Маған пиар жасашы дейді. Дәулетханға кейін жасайын, достар. Достар, бағана түн болып кетті, сол үшін. Міне, маған пиар жасашы дейді. Иә, Дәулетхан, саған уже жақында жасайтын шығармын. Тағы бір рет сұрақтар қойып кетіңіздер, достар. Бұл 2-ақ минут болды. Жарайды, достар, міне, видеоның соңында мен сендерге осы сундукты көрсеткім келеді. Өздерің оқыңдар. Ештеңе демеймін, міне, өздеріңіз оқыңыздар. Жете аламыз ба деп тұр. Жетеміз ба, достар, 70 подписчикке? Тағы сұрақтар қоя беріңіздер. 80 или 90 подписчикқа келгенде қайтадан жауап беретін боламын. Осыған да жауап бере беріңіздер, достар. Міне, осындай шағын сұрақ жауап болды. Міне, менің итім де жүр. Келесіде не түсірсек болады, комментарийға жазып кетіңіздер, достар. Мысалы, ит туралы түсір, иттің скинін ал, бір нәрсе істе. В общем, жаза беріңіздер. Ауылды тауып, елде пещерада өмір сүру. В общем, өздеріңіз жазыңыздар, достар. Бағана хатты оқыған шығарсыздар деген ойдамын. Иә, достар, жазайын деп жатырмын. Достар, міне, осы әдейі осылай жауып қойдым. Жарайды, достар, мына итіміз, күшігіміз екеуміз қоштасатын боламыз. Тоқтаңыздар. Күшік екеуміз қоштасатын боламыз. Ал ендеше біз видеомызды осылай аяқтайтын боламыз.